Армысыздар, құрметті көрермендер, сіздермен бірге әдеттегідей қайырлы таң бағдарламасы. Бүгінгі бағдарламамыздың жүргізушісі мен Жадыра Жандарбекқызы. Бүгінгі күндеріңізге тек қана сәттілік тілей отырып, бағдарламамыздың шымылдығын ашамыз. Деніңіз сау да шымыр болсын десеңіздер, әлбетте жаттығу жасау керек. Әрине, ТДК-42 телеарнасымен бірге. Қайырлы таң, құрметті телекөрермендер. Әр күндеріңіз сәтті өту үшін, әрі денеңіз шымыр болу үшін біздің жаттығу айдарыңызды қарауға ұсынамыз. Ал ендеше жаттығуымызды бастайық. Ең алдымен екі қолымызды жоғарыға қарай созамыз. 1 2 3 4 5. Ал енді оң жаққа қарай созыламыз. 1 2 3 4 5. Ал енді дәл осы жаттығуды келесі жағымызға айтылаймыз. 1 2 3 4 5. Ал енді алға қарай созыламыз. 1 2 3 4 5. Ал енді жайымен төменге қарай түсеміз. 1 2 3 4 5. Енді аяғымызды оң жаққа қарай созамыз. 1 2 3 4 5. Енді келесі жаққа. 1 2 3 4 5. Енді аяғымыздың ішкі бұлшық еттерін созу үшін жерге қарай отырамыз. 1 2 3 4 5. Келесі жағымызға қайталаймыз. 1 2 3 4 5. Бізбен бірге болғандарыңызға көп-көп рахмет. Құрметті көрермендер, біздің келесі бейнематериалымыз тез дайындалатын тағамдар туралы. Тез дайындалатын тағамдардан негізінен аулақ болған жөн. Әрине, олардың қатарына ролтон да кіреді. Ролтон, оның пайдасы негізінен 3-ақ минуттың ішінде дайындалады, тез әрі дәмді. Оның пайдасынан гөрі зияны да көп екен. Оның дәмін есін келтіріп тұратын олардың ішіндегі химиялық қоспаларын бар екенін біліп жүргендеріңіз дұрыс. Әрбір ұлттың ұлттық тағамы болатындығы секілді әр қауымның да өзіне тән асы болады. Осы орайда әңгімеміздің басын студенттердің ұлттық тағамы аталып кеткен ролтоннан бастағанды жөн көрдік. Өйткені 21-ші ғасыр студенттерінің, әсіресе жатақхана тұрғындарының арасында ролтон дәмін татпаған, ролтонмен дос болмаған студент жоқ шығар. Ролтонды тек студенттердің тамағы деуге де болмайды. Өйткені бүгінде мұндай тез дайындалатын тағамдар барлық жастағы, кез келген қызметтегі адамдар арасында да кең танымалдылыққа ие. Әсіресе ролтонның күні мен түні алма кезегі ауысып, зымыра өтіп жатқан аласапран қарбалас өмірде алатындай уақытты үнемдеуде тегзер пайдасы жоқ емес. Ендеше өзіңіз күнделікті қорек етіп жүрген тағамның шығу тарихынан хабардар бола жүріңіз. Ефу атты тез дайындалатын кеспе алғаш рет 16-шы ғасырда Қытай жерінде пайда болған. Ел аузындағы аңыз деректерге сенер болсақ, Янчжоу атты қаланың беделді аспазы қатты қуырылған кеспені сақтап қойып, қонақ келгенде түрлі дәмдеуіштер қосып суға салып берген екен. Ал заманауи кеспенің атасы жапондық Мамафуку Андо. Ол чикен рамен атты әлемдегі тұңғыш кеспе өндірісін орталықтың негізін қалаған. Өндіріс орнының бүгінде біз пайдаланатын кеспеге ұқсас түрі 1958 жылдың 25 тамызында шыққан болатын. Ал Қазақстанда кең сұранысқа ие ролтон брендінің тарихы 1999 жылы қапшықтағы тез дайындалатын вермишельдің сатылымға шығуынан басталады. 2000 жылы ролтон өнімдерінің дәмді әрі тойымды сұрыптарының қатарын дайындауға ыңғайлы ыдыстағы картоп езбесі толықтырды. Шығарылғанына көп уақыт өтпей жатып, ерекше дәмі бар және ыңғайлы орамдағы ролтон үлкен танымалдыққа, сұранысқа ие бола бастады. Мәселен, аталған кеспелерді ең көп қолданатын Индонезияға жылына адам басына 50 бума, 2-ші орындағы Жапонияға 42 бума, 3-ші орындағы Қытайға 21 бума керек екен. Бүгінде ролтон өндіруден алдыңғы қатарда тұрған мемлекеттер Корея және Ресей болып табылады. Көптеген адамдар ролтондардың зияндылығын айтып, өзгелердің үрейін ұшырып жүреді. Рас, тағам
тағамның мынадай пайдасы бар деп ауыз толтырып айта алмаймыз. Өйткені тез дайындалатын тағамдардың құрамында микроэлементтер өте аз болады. Олардың энергетикалық құндылығының басым бөлігін көмірсулар құрайды. Табиғи өнімдер тым аз, ал ет мүлде жоқ. Сондықтан мүмкіндік болса, тез дайындалатын кеспелерге әуес болмаған жөн. Құрметті көрермендер, келесі пайдалы кеңесіміз тек қана сіздер үшін. Кілемді қалай тазалап алуға болады? Ал менің ойымша, кілемді әртүрлі қоспалардың көмегімен тазартып шығаруға болады. 1 литр суға аз қасық мүсәтір спиртін қосып, жақсылап араластырып, кілемнің үстіне жағып тазартып алуға болады екен. Ендеше құрметті көрермендер, келесі пайдалы кеңесіміз тек қана сіздер үшін. Қыз-келіншектердің күнделікті тұрмысына қажетті кеңесімізді айтып өтейік. Мәселен, кір кремдерді әртүрлі қоспалардың көмегімен мұнтаздай таза қылуға болады. Оның өзіндік әдіс тәсілдері де көп. Ендеше осы бейне үзігімізді өздеріңізге арнаймыз. Қабырғаға ілсең сән беретін, жерге жайсаң жылу беретін крем үйіміздегі ең ерекше жиһаздарымыздың бірі. Ал сол кремдерді тазалаудың әдіс тәсілдерін білеміз бе? Бірге іздестіріп көрейік. Үккіштен өткізілген кір сабынның үстіне ұнтақты сеуіп, сосын жылы су құйып араластыру керек. Дайын ертіндіні 10 минуттан соң кілемнің бетіне жағып қоямыз. Содан кейін щеткімен жақсылап тазалаймыз. Алдымен ылғалды, сосын құрғақ шүберекпен сүрту керек. Егер кілемге сіңіп қалған дақты кетіре алмай жүрсеңіз, спирт пен лимон шырынын араластыруға болады. Дайын сұйықтықты дақтырған жерге тамызып, ылғалды шүберекпен жақсылап сүрту керек. Кілеміңіз дақтан арылып, жарқырап шыға келеді. Егер ұзақ мерзімге демалыс алып, жолға шығатын болсаңыз, кілемнің бетін газетпен жауып кетіңіз. Сонда шаң тозаң түспейді. Жалпы кілемді жиі-жиі жақсылап тазартып тұру қажет. Себебі оған шаң тез түседі. Бұл отбасындағы адамдардың денсаулығына әсер етіп, аллергия тудыруы мүмкін. Кеңесіміз кәдеңізге жарасын. Бала психологиясы – жас ерекшелігі психологиясының негізгі бөлімі. Ол адам өміріндегі тұтас бір кезең болып табылатын балалық шақтың психологиялық даму кезеңін зерттейтін бір бөлімі екен. Ендеше құрметті көрермендер, келесі біздің бейнематериалымыз тек қана сіздер үшін. Баланың тұйық болып өсуіне түрлі жағдай себеп болады. Біріншіден, баланың психологиялық ерекшелігіне, жан дүниесінің нәзіктігіне, ішкі әлемінің тереңдігіне байланысты болуы мүмкін. Мұндайда психологтардың кеңесіне жүгінгеніңіз дұрыс. Өйткені психологиялық әдіс-тәсіл арқылы балаңызды танып білуіңізге болады. Бала салған сурет оның жан дүниесінің айнасы. Мәселен, кішкентайыңыз көлемі тым үлкен сурет салса, ол мазасыздықтың кейде аса белсенділіктің белгісі екен. Ал шағын суреттер өзін-өзі төмен бағалаудың, жабығудың көрінісі болып табылады. Психолог Индира Бақытқызында бала психологиясы қатты қызықтырады. Психологтар бала салған суреттен ең алдымен отбасылық жағдайды анықтауға тырысады. Себебі жеткіншектің көңіл-күйі, рухани дамуы осыған тәуелді дейді. Балабақшада отбасы суретін салғызу өз басым ойлаймын, ортаңғы топтарға тиімдірек болады. Себебі екінші бірінші кішілеріміз кішкентай, оны түсінуге бұл кезде балаларға қойылатын ұсыныс өз жаңа мүшелерін бір іспен айналысып жатырғанын салғызу. Сурет кезінде балалардың, бақылап балалардың суреттерін, сөздерін жазып отыру керек, яғни оның мимикасын, жестін түртіп отыруым керек өзіме. Содан сурет салынып болғаннан кейін баламен әңгіме жүргізіледі, сұрақ қоямын яғни. Сұрақ қоямын, бұл кезде балаларға суретте не салынды, әрбір жанұя не істеп жатыр деген сияқты, әрбір жанұя қайда жұмыс жасайды деген сияқты, бұл ортаңғы топ балаларына жауап беруіне оңайырақ. Бұнда суреттерді анықтау үшін бала өз жанұя мүшелерінің барлығын кей уақытта салмайды. Әдетте ол конфликтілік қарым-қатынастағы мүшесін салмайды. Жанұя мүшесінің суретте орналасуы өзара қарым-қатынасты көрсетеді.
бұларды анықтайтын болсақ, мысалға кейбір балалар өзінің парақтың төменгі бөлігінде орналастырады. Бұл оның депрессиялық жағдайда екенін көрсетеді. Және кейбір суреттерде адамдар емес, көнесе заттарды салады балалар. Бұл кезде баланың эмоционалды, яғни қобалжуын білдіреді заттар салынғанда. Бала өз және мүшелеріндегі өзі ұнататын адамды бояуы мүмкін. Сол арқылы анықтай аламын, мысалға өзін жақсы көретін мамасын болса, жақсы бір түстермен, қызыл, розовый бояулармен бояуы мүмкін. Ол өзіне жақын адам деп не істейміз, анықтаймыз. Кейбір суреттерде егер баланың қарым-қатынасы конфликтілі, эмоционалды болатын болса, ол суретте көбінесе штрихті көп қолданады. Сол арқылы анықтаймын. Кейбір жағдайларда қайта салуды бақылауға болады. Яғни балалар көбінесе сала алмайтын жағдайлар болады, сол уақытта бұл нені қайталауға болады. Айтып өтетін жайт, кіші мектеп жасындағы балалардың сурет салудың бірнеше стилін байқауға болады. Сөйтіп бір стильмен, мысалға, әкесімен ағалары салынса, басқа бір стильде анасымен апалары салынады. Сурет салу процесін анализдеу баланың тек жанұялық қарым-қатынасы туралы ақпарат беріп қана қоймай, оның жұмысының стилі туралы ақпарат береді. Яғни суреттері баланың. Көбіне-көп өз суретін бала жанұясында қай мүшесімен жақсы қарым-қатынаста, сол мүшенің қасына салуы мүмкін. Мысалға, мына суретте айтып кететін болсам, мына қыз бала Каринатты ортаңғы топтың апасымен өзін салған. Көбінесе бұл ата-анасымен сөйлескен кезде көбінесе апасымен, үйде апасымен қалады екен. Сондықтан мамасы, папасы бәрі жұмыста да, сондықтан апасына жақын. Тек қана отбасы мүшесінде екеуін салып тұр. Мына суретке айтып кететін болсам, бұл бала, Бекзат атты ортаңғы топтың баласы, бұл бала папасының қасына салған өзін, яғни папасына жақын, мамасына қарағанда папасына жақын. Солай анықтауға болады. Кейде осындай суреттерді сақтап қойып, бірнеше жылдан соң айтылған тұжырымның қандай нәтиже бергенін анықтауға бола деген бала салған суреттегі түстер үйлесімі де өте маңызды көрінеді. Қарапайым күнделікті шай қалташалары кейбір жазбаларды 780 жылы қытайлық Лук Лудың жұқа қағазға орап дайындалғаны жазылған екен. Шай қалташалары да жаңағы ролтың сияқты тез дайындалатын тағамдардың бірі болып есептеледі. Олардың әрине пайдасынан көрі зиянды жақтары көп. Яғни шай қалташалары нашар шай түйіршіктерін жасалады, сонымен қатар адам өміріне үлкен зиян келтіреді екен. Халқымыз үйіне қонақ келсе, сандыққа салған тәттілерін шығарып, дастарханды молынан жаяды. Дастарханға қойған тәттілермен бірге қаймақ қосылған шайын ұсынады. Осындайда бірі шайын балға теңеп мақтаса, енді бірі оның дәмсіз екенін айтып, сапалысын таңдауға кеңес береді. Осыған орай кезекті бейнематериалымызда шайдың сапалысын таңдауға көмектесетін кеңестерге арналды жөн көрді. Күнделікті тұрмыста олардың көмегі тиер деген ниеттеміз. Шай қалташаларының неден жасалатынын білесіз бе? Өндірушілер әдетте шай қалташаларының ішіне шай өндіретін зауыттан қалған қалдықтарды қосып жібереді. Яғни шайдың пайдалануға жарамайтын өте ұсақ ұнтақтарын. Шайды көп мөлшерде өндіретін Үндістан мен Қытайда мұндай қалдықтарды пайдалануға қатаң түрде тыйым салады. Аталған қалдықтың 10 килограмын небары 10 ақш долларына сатып аласыз. Ал мұндай майда қалдықтардың көмегімен шайды өте көп мөлшерде өндіруге болады. Кей шай қалташаларының ішінен қажетсіз шөптерді де байқауға болады. Шайдың құрамында не бар екен бірден ажырату қиын, десе де анықтап қараған кезде көп нәрсені байқауға болады. Әдетте сапасы төмен шайдың қорабын ашқанда бетінде майда ұнтақтың жинақталып қалғанын көреміз. Бұдан өзге шайдың шамадан тыс көп уақыт сақталуы сынды дүниелер бар. Қымбат шай ең дәмді шай деп шатаспаңыз. Мәселе бағада емес. Себебі ең қымбат шайларға міндетті түрде қоспа салады. Сапалы шайды шығарған кезде бетіне көбік шығады. Ал мерзімі өтіп кеткен шайдан кейін шынның түбінде қоңыр дақ қалады. Бояу қосылған шай тез әзірленеді. Ал шайға бояудың қосылмағандығын анықтау өте оңай. Ол үшін шай қалташасын суық суға салыңыз, бояу болса бірден бетіне шығады.
Сондай-ақ кейде жеміс-жидектің дәмі бар шайға да қызығып жатамыз. Ол бар болғаны естендіргіштердің әсері. Өндірушілер естендіргіштердің көмегімен шайдың табиғи дәмінің жоқтығын жасыруға тырысады. Өзін сыйлайтын адам асты да жөнмен ішеді. Ағзасына зиян тигізетін тағамдарды тұтынбайды. Сондықтан жоғарыдағы кеңестерімізді пайдаланып, шайдың сапасын таңдайсыздар деген үміттеміз. Ал сіз әдетте қандай шайды сатып аласыз? Құрметті көрермендер, біздің келесі бейнематериалымыз қол өнер шебері туралы. Бүгінгі біздің кейіпкеріміз Айдана ханым. Ал Айдана ханыммен бүгін біздер жүздесіп, тілдесіп қайтқан болатынбыз. Ендеше, құрметті көрермендер, зер салайық. Қыз-келіншектердің көркін ашып, құлпыруына септігін тигізетін бұйымдардың бірі әшекейлер. Осы заттарды қолдан келістіріп жасап жүрген дизайнер Айдананың айтуынша, қызығушылықтан басталған әуес кейін келе кәсіпке айналған. Бүгінде қарапайым әрі сәнді заттар көпшіліктің таңдауына айналған. Жаздың жаймашуа күндерінде түрлі түсті әшекейлер, шашқа тағатын жиектемелер сәнді әрі ыңғайлы жасалу әдісі де тым қиын емес көрінеді. Қолдан істелген мұндай әшекейлердің бір артықшылығы жасалған материалдарының түстерінің сан алуандығында, яғни әрбір киім мен аксессуарыңызға сәйкестендіруге болады. Бағасы да қымбат емес, және мұндай бұйымдар бірнеше рет жасалғанының өзінде де бірдей болып шықпайды. Сондықтан осындай айрықша зат тек сізде ғана болады. Құрметті көрермендер, өткен бағдарламаларымызда біздер жылы жемпірлер, шұлықтар, әдемі күзгі сән үлгілеріне кіретін киімдер туралы айтқан болатынбыз. Дәл сондай үлгідегі водолазка туралы айтатын боламыз. Ендеше бірге тамашалап көрелік. Сүңгуірлер пайдаланған водолазка 20-шы ғасырдың 30-шы жылдарының аяғында сән әлеміне кірген. Содан бері өзінің ыңғайлығымен, әдемілігімен еңбектенген баладан бастап, еңкейген кәріге дейін киетін киім түрі ретінде белгілі. Бұл жылы да оны әлемнің әйгілі дизайнерлері өз коллекциясына енгізіп, подиумда көрсетті. Бұрын ақ, қара, сұр түрлері әрбір адамның гардеробында болса, енді барлық түспен түрленген водолазка жейдемен блузкының орнында сарафан, жикет, пиджак, кардиган күртелерінің ішінен ерекше сән беріп тұратын өте тиімді киімге айналды. Әсіресе аң терісі немесе жасанды теріден жасалған жилетпен кисеңіз, соңғы трендтен хабар бар, сәнді бикеш образына, ал драп, твит маталарынан тігілген жилеттермен кисеңіз, скери леди рөліне енесіз. Тіпті спорт костюмінің ішінен киіп серуенге шығуыңызға болады. Водолазканы әртүрлі моншақ, алқа, бижутерияны тағып киген ұтымды көрінеді. Егер водолазка тамағыңызды қысқандай, тынысыңыз тарылғандай әсер берсе, онда эндокринолог дәрігеріне барып, қалқанша безіңізді тексерткеніңіз жөн. Водолазканы таңдағанда кеңдеу, бір өлшемге үлкенлеуін алғаныңыз жөн. Өкінішке орай кейбіреулер денемен дене етіп тырыстырып кетеді. Бұл эстетикалық талғамға өте қайшы келеді. Водолаздың мақтадан, жүннен, яғни табиғи талшықтан тоқылған түрлері денсаулығыңызға өте жағымды әсер етеді. Біздер бірінші сыныпты қандай оқулықтан бастаймыз? Әрине, әліппеден бастаймыз. Жалпы әліппе сауат ашу оқулығы. Ол негізінен әліппе алиф және бе деген екі әріптен құралған екен. 19-20 ғасырларда әліппе негізінен араб және орыс тілдерінде жазылған екен. Ахмет Байтұрсынұлы жаңа үлгідегі оқу құралы 1912 жылы, ал жаңа әліппеге 1926 жылы жазылған екен. Іші толған әріпке білімдегі жарық не, болашаққа жол ашар ол сүйікті әліппе. Бүлдіршіндерімізді білім жолына жетелейтін осынау ғажайып кітап сіз үшін ыстық па? Олай болса, теледидардың ар жағындағы кішкентай достарымызды әліппе кітабының тарихымен таныстырып өтейік. Араб әліппесінің алиф және бе деген екі әріпінен құралған әліппе сауат ашу құралы. 19-20 ғасырда әліппелер араб және орыс тілінде жазылды. 1912 жылы жарық көрген Ахмет Байтұрсынұлының оқу құралы жаңа әліппе деп аталады. Ахмет Байтұрсынұлы әліппе кітабының ең алғашқы негізін қалаушы. Оқулық өз заманына лайық әліппе жасаудың озық үлгісі ретінде қазақ мектептерінің әліппеге деген сұранысына толық жауап берді. 1925 жылы Ахмет Байтұрсынұлы әдістемелік жаңалықтарды ескере отырып, қазақ бастауыш мектептеріне арналған жаңа әліппені ұсынды. Әліппеде сауат ашумен бірге балалардың ойы мен тілін дамыту, сөйлеу дағдыларын жоғары деңгейде қалыптастыру мәселелері шешімін тапты. Ахмет Байтұрсынұлы білім беру тарихында оқушылардың ойы мен сөйлеуін дамыту жүйесіне зор
зор мән берген. Осы мақсатқа жетудің жолын нақты тәжірибе жүзінде дәлелдеген алғашқы қазақ ғалымы болды. Саяси себептердің салдарынан жаңа әліпби 20-шы жылдың аяғына дейін қолданылды. Одан кейін 1927-29 жылдары Шонановтың жаңалық пен Жолдымановтың жаңа арна әліппилері жарық көрді. 30-40 жылдары үкіметтің жалпыға бірдей білім беру жөніндегі қаулысы шықты. Әліпби алғашқында латын әрпімен жарық көрсе, мұнан кейін де өзге тілде әліппенің бірнеше нұсқасы шықты. Ал 1984 жылы Кеңес одағы мектептерінде балаларды 6 жастан бастап оқытуға көшу оқулықтардың жаңа кезеңін ашуды қажет етті. Сауат ашу кезеңін 1 жыл бойы жүргізуге есептеген әліппе 2 жыл ғана қолданыста болды. Кейін 1986-1990 жылдарында әліппе оқулығы қайта басылып шықты. 1995 жылы бастауыш сыныптардың жаңа оқу бағдарламасына орай сауат ашу кезеңі 1 жылдан 6 айға қысқарып, жаңа әліппе жарық көрді. Құрметті көрермендер, бізге берілген аз ғана уақыт өз мәресіне жетті. Мен сіздермен дәл ертең осы жерде, осы уақытта жүздесетін боламын. Ендеше аман сау болыңыздар, құрметті көрермендер. Жанды, сен күтесің басқаны. Өмір өзен ағар арнасы. Сезім оты босқа жанды. Өмір бізді қоспады. Тағдыр жолы қарама қарсы. Мен іздеймін өзге жанды. Сен күтесің өзгені. Жанымыздың тілегі басқа. Бізге ғанша көз қадалды. Бізге ғанша кез келді. Ғашық жандар жүрегі басқа. Сенің жалғыз жүрегім. Менің жалғыз жүрегім. Екі жүрек бір соғар, болар ма алда бір өмір. Кездеспейміз неге біз, созылады жол егіз. Бірімізді біріміз, аңсалмен жалғыз-жалғыз келеміз. Аңсалмен жалғыз-жалғыз келеміз. Көңілде мұз санада қырау. Бәлкім сенде іздеп мені. Жүрмекенсің таба алмай. Қайғы кешіп қалада мұнау. Сенің жалғыз жүрегім. Менің жалғыз жүрегім. Екі жүрек бір соғар. Болар ма алда бір өмір. Кездеспейміз неге біз, созылады жол егіз. Бірімізді біріміз, аңсаумен жалғыз-жалғыз келеміз. Аңсаумен жалғыз-жалғыз келеміз. Жалғыз жүрегім, менің жалғыз жүрегім. Екі жүрек бір соғар, болар ма алда бір өмір. Кездеспейміз неге біз, созылады жол егіз. Бірімізді біріміз, аңсаумен жалғыз-жалғыз келеміз. Аңсаумен жалғыз-жалғыз келеміз.
келеміз. Аңсау мен жалғыз жалғыз.